Қазақтың ұлттық ат спортына жататын ертеден келе жатқан ойындарының бірі теңге ілу. Бұл ат үстіндегі ептілікті, һәм жүректілікті талап ететін экстремалды спорт түрі. Бұл ойынға ертеректе ат құлағында ойнаған, балағат жастан асқан бала қатысатын болған. Ал қазір 18 жастан асқан жігіттер ойнайды. Ойын барысында шабандоз желіп келе жатқан аттың үстінде отырып, желісін баяулатпастан төменге тез иіліп, сол және оң жағынан орамалмен оралған теңгені көтеріп, артына тастап отыру керек. Әрбір сәтсіз талпыныстың артына айыптық уақыт белгіленеді. Теңгені көбілген салт атты жеңімпаз аталады. Теңгелу алаңының ұзындығы 120 метр. Теңгенелі балуға дейінгі ұзындық 30 метр. Теңге саны 5. Теңгелердің арақашықтығы 10 метрден. Жарысқа бекітілген ережеге сай спортшының уақыты ілген теңгесінің санына бөліп, қорытындысы шығарылады. Қазақ даласына жасаған жорықтарының бірінде Ескендір Зұлхарнайын теңге ілу ойынына куә болып, тамсанып тұрып, міне, нағыз ер жігітке тән сарбаздық пен жау жүректілікке, ат үстіндегі ептілікке баулайтын ойын деп баға берген екен.